Шығыс Қазақстан облысының таулы аймақтарында сел жүру қаупі бар. Табиғат тосын мінез танысы 13 елді мекен қызыл судың астында қалуы мүмкін. Сел жүру қаупі Алтай, Қатонқарағай, Зайсан аудандары мен Риддер қаласында жоғары. Себебі мұндағы таулардың шыңында 146 мұздық пайда болған. Олар ерісе 13 елді мекен су астында қалуы мүмкін. Қазір мамандар сел мен қар көшкіні жүретін 38 жерге ескерту және тыйым салу белгілерін орнатты. Өйткені өңірде 10 гидропосттың біреу ғана жыл бойы жұмыс істейді. Мамандар жұртқа таулы аймақтарға шықпауға ескерту жасауда. Біздің облысымызда ең қауіпті деп біз Қатонқарағай аудандағы Сарымсақты су қоймасын айтамыз. Өйткені жаңағы қауіптілігі сол селдің астында сол Қатонқарағай ауылы тұр. Сондықтан да біз бүгінгі күні біздің мамандардың барлығы сол жерде жұмылдырылған.